Ассалаумағалейкум, қазақтар! Есімім Қуат Ахмет болады. Қазіргі кезде Түркияда тұрамын. Тіл майданы қозғалысы, Қазақстанда қазақтардың саяси мүддесін қорғап жүрген саяси белсендімін және шетелге шыққан қазақтарға да заңгерлік кеңес көмектесеміз. Енді қазақтар, көп түкірсе, көл болады дейді. Бізді ешқандай фонд Сороса, ешкім қаржыландырмайды. Тек қана осылай шетелдегі жүрген қазақ бауырларымыз ғана, иә, дұрыс, жігіттер, осылай бір бірімізді қолдап деп, картама және PayPal-ға, осы жақында PayPal аштым. Мына Америкадағы бауырымыз айтты, Америкада картаға аудармайды, PayPal өте ыңғайлы дегесін, PayPal аштық. Менің YouTube арнама кіріп көрсеңіздер болады, қандай жұмыс жасап жатырмыз, қазаққа қандай көмектесіп жатырмыз. Түбі біз Қазақстанға ораламыз, бәріміз шетелде жүрміз, түсінеміз, иә. Қазіргі мынау саяси жағдайға қатысты көбісі Америкада, Европада, Түркияда, Оңтүстік Кореяда жүр. Сондықтан өз үлесіңізді қоссаңыздар осы біздің қозғалысқа, онда міне біздің PayPal-іміз және есеп шотымыз. Рахмет! Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын!